Миньям рахинджалықтарды кері қабылдай алмайтын болды. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысының гуманитарлық сауалдары бойынша орынбасары Урсула Мюллер мәлімдеді. Ол аталмыш елде 6 күн болып босқындарды қабылдау ісін тексерген еді. Мен рахинжалықтардың денсаулық сақтауға қолы жетпейтін, олар өздердің қауіпсіздігі үшін алаңдайтын көріп естіп қайттым. Олар кері қайтуына жағдай жасалмаған. Ертеректе Миньямнан Бангладешке 700 мың мұсылман рахинжалықтар әскери қақтығыстан бас сауғалау үшін қоныс аударған болатын. Халықаралық қауымдастық өкілдері миньямдықтар әскери қақтығыстың салдарынан этникалық тазарту жұмыстарын жүргізді дейді. Урсула Мюллер Ракхайн штатына табан тіреді. Ол ертеректе Миньямның қазіргі лидері Аун Сан Су Джимен қорғаныс және шекара қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша министрлермен де кездесті. Мен оларды зорлық-зомбылықты тоқтатуға үндедім. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысының айтқандарын олардың есіне тағы бір мәрте салып өттім. Сондай-ақ босқындарды Кокс Базар уақытша лагеріне кері қайтару туралы айтып өттім. Олар уақытша лагерге оралғысы келетін болса, азаматтарды кері қайтарулары тиіс. Сондай-ақ Мюллер босқындардың туған ауылдарына кері орала алмайтын болар деген қауіпінде жасырмады. Себебі миньямдық билік ауылдардың 55-ін бульдозермен жермен жексен еткен. Мұндай мәліметтерді Human Rights Watch ұйымы келтіріп отыр. Жалпы алғанда өткен тамыз айынан бастап рахинжалықтар өмір сүрген 362 ауыл қираған үйіндіге айналып үлгерген. Рахинжалықтардың жаппай қоныс аударуы өткен жылдың тамыз айында басталған болатын. Сол кезде миньямдық билік Ракхайн штатында жергілікті павтациялық ұйымдардың көзін жою үшін әскери операциясын ұйымдастырған еді. Ал биылғы жылдың қаңтар айында Миньям мен Бангладештің билігі 2 жылдың ішінде азаматтарды кері қайтаруға келісті. Мюнстердің тұрғындары жақында орын алған трагедияның орнына гүлдер алып келуде. Аталмыш қайғылы оқиға өткен сенбі күні орын алған еді. Жергілікті уақыт 15:30-да шағын автобус көше бойында орналасқан дәмханаға шабуыл жасайды. Салдарынан 2 азамат қаза тапты, 20-ға жуық жан қатты зардап шекті. Жапа шеккен 6 азаматтың жағдайы ауыр. Мен есімді жия алмай отырмын. Барлық туыстарым орын алған жағдайды қиын қабылдады. Біздер мұндай оқиға орын алады деп ойлаған жоқпыз. Бір адам өзінің жеке мәселесі туындаса, көпшілікке барып неге түйіседі, мұны түсіну мүмкін емес. Мұндай оқиға барлық жерде орын алып жатыр, ал енді міне қаланың орталығында орын алды. Бұл бізді қатты қорқытады. Немістің бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауы бойынша шабуыл жасаған азамат Германияның 48 жасар азамат екен. Алдын ала болжам бойынша ол психикалық ауруға шалдыққан көрінеді. Ер адам бұрындары өз-өзіне қол салмақшы да болған. Әзірге полиция қызметкерлері ол азаматтың исламдық террорлық топтармен ешқандай байланысын таппапты. Алайда Берлиннің құқық қорғау саласының қызметкерлері 6 бірдей адамды тұтқындаған. Алдын ала болжам бойынша олар шабуыл жасамақшы болып. Азаматтарды тұтқындау мен тінту шаралары Нойклеун аудандарында жүргізілген. Прокуратура мен берлендік полиция 6 азаматты тұтқындады. Олар 18 бен 21 жас аралығындағы азаматтар болып отыр. Оларды теракт жасамақшы болды деп айыптайды. Полиция қызметкерлері шабуыл берлендік жарты марафон уақытында орын алуы мүмкін дегенді айтып отыр. Теракт жексенбі күні орын алып керек еді. Пайызға 30 мың адам қатысқан еді, алайда шабуыл орын алмады. Немістің бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауы бойынша тұтқындалған азаматтар шабуылды пышақтармен жүзеге асырмақ болған. Қолға түскен азаматтардың ішінде Анис Амир мен жеке таныс азамат та болыпты. Хоккей әлемі Канадада орын алған қайғылы жағдайдан кейін қабырғасы қайысып отыр. Жасөспірімдер командасының автобусы жүк көлігіне соқтығысты, салдарынан 14 адам қаза тапты. Қаза тапқан хоккейшілердің жасы 16-дан 21 жас аралығында болған. Автобустың жүргізушісі мен команданың жаттықтырушысы да мерт болыпты. Автобустың ішінде 29 адам болған, қалған 15 адам зардап шекті, үшеуінің жағдайы ауыр. Жол көлік оқиғасы жұма күні Саскачевен провинциясында орын алған. Гумбольдт Бронкс командасы Нивапин қаласына матчқа шыққан. Аталмыш шаһар Гумбольдттан 200 мың шақырым шалғай жерде орналасқан.
Біздер ешқашан Бронкс отбасында қаза тапқан азаматтарды естен шығармайды. Менің айтар сөзім жоқ, бұл қайғылы жағдай ең қорқынышты түсіміз секілді. Канаданың үкімет басшысы өзінің твиттердегі парақшасында қаза тапқан спортшылардың ата-аналарының жағдайы тіпті қиын, оларға қайғырып көңіл айтамын деп жазыпты. Гумбольдт қаласында 6000 адам өмір сүріп жатыр. Азаматтар орын алған қайғылы жағдайға қатты қапа болып отыр. Жексенбі күні кешкісін олар жергілікті стадионға жиналып қаза тапқан жандарды еске алды. Жол-көлік оқиғасының не себепті орын алғаны анықталып жатыр. Тергеу жұмыстары жүруде. Белгілі болғандай, жүк көлігінің жүргізушісі автобуспен соқтығысқаннан кейін дін аман қалыпты. Әлемдегі ең үлкен круиздік лайнер теңіз симфониясы Барселонаға бет алды. Бұл олардың бірінші саяхаты. Бұл алып кеменің ұзындығы 360 метрді құрайды. 7000 жолаушы сияды. Ал азаматтарға қызмет көрсету үшін 2000 маман қызмет етіп жатыр. Бізге кемеде жүзген ұнай, түрлі қалаларды көріп, түрлі порттармен танысамыз. Мұндай саяхатты жасамасақ, біздер қалаларды көре алмайтын едік қой. Алайда жергілікті тұрғындар мен қоршаған ортаны қорғау саласының мамандары наразылық шарасына шықты. Біздер кемелердің жұмысына екі бірдей себеппен қарсымыз. Олар таза ауаны ластайды. Олардың кесірінен бізге көптеп туристер келеді. Сол себепті қоғамдық көлікте ине шаншар орын болмайды. Бір орында адамдар көп шоғырланғаннан кейін қиындықтар туындайды. Теңіз симфониясы атты лайнер Royal Cabrain компаниясының тапсырысы бойынша жасақталған. Кеменің ішінде гольф ойнайтын, би билейтін алаң, аквапарк пен кинотеатр орналасқан. Венгрияның үкімет басшысы Виктор Орбан үшінші рет үкіметті басқаруға қалды. Жексенбі күні орын алған сайлауда оның антимиграциялық кампаниясы парламентте үлкен қолдауға ие болды. Алдын ала болжам бойынша Фидес партиясы парламенттің 3-2 орындығына ие болған. Миллиондаған венгерлік, әсіресе ауылдық жерде өмір сүретін азаматтар Орбанның саясатын қолдап отыр. Орбанды қолдау үшін Будапештте ұйымдастырылған митингке мыңдаған адам арнайы келіпті. Біздер үлкен шайқаста жеңіске жеттік. Біздер тарихи маңызды жеңісті иелендік. Біздер Венгрияны одан әрмен қорғауға мүмкіндік алдық. Сайлауға дауыс беру үшін келген азаматтардың саны 70%-ді құрады. Бұл өткен сайлаумен салыстырғанда 3 есе көп көрсеткішті құрап отыр. Виктор Орбан жалпы алғанда 4 мәрте премьердің орындығына отырған. Оны бірінші рет 1998 жылы сайлаған болатын. Кейін ол бірнеше жыл үзілістен соң 2010 жылы қайта премьердің орындығына отырады. Индиялық Анил Аро ресімді дәрігер Гиннестің рекордтар кітабын жаңартты. Ол Нью-Дели қаласында дізе буындарына операция жасаған 200 адамды жинап кездесу өткізді. Бұл жиынның мақсаты протездеу қауіпсіз екенін өзгелерге ұғындыру. Мұндай операция өте сәтті жасалады. Протез буынға тез бітіп кетеді, қимылдауға жеңіл. Науқастар риза, олар сондықтан осында жиналды. Біз осылайша рекорд орнатып отырмыз. Олар өте бақытты. Бұл профессор Астанадағы ауруханалардың бірінде жұмыс жасайды. Бұл жерде протездеу жұмысы соңғы технологиялар арқылы жүргізіледі. Салынған протез 30 жыл тұрады. Маған операцияны 2013 жылы жасады. Сол кезде жасым 80-де еді. Дәрігер аяқтан тұруыма көмектесті. Енді өзімді еркін сезінемін. Бәрі жақсы. Индияда аяқ тізе буындарының ауруы 60 жастан асқан адамдар арасында өте кең тараған. Осыған қарамастан протез үйлеспей қалады деген қорқынышпен көбісі операция жасатпайды. Ал рекорд орнатқан дәрігердің еңбегі арнайы Гиннестің кітабына тіркелді.
Копенгаген қаласынын манайында салынып жатырған үйдің жұмыстары біте келген. Үйдің жобасын құрастырушы Европадағы 3D принтерге басылып шыққан алғашқы үй дейді. Үйдің аумағы 50 шаршы метрді құрайды. Бұл үй талапқа сай үй деп аталады. Бұл технологияны 3D Print компаниясы жобалаған. Ол жерде тікелей бұрыштар жоқ, көбісі дөңгелек бетондардан құйылған. We are hoping this will lead to that the architects. Бұл сәулетшілерге артық шығынсыз, белгілі шектеулерсіз бұрын-соңды көрмеген үйлерді салуға жәрдемдеседі. Құрылыс материалдарына ақша кетпейтіндіктен бұл үйдің бағасы аса қымбат болмайды деп күтіліп отыр. Принтер тек қажетті дүниені ғана шығарады. Кәдімгі пластиктен жасалған принтерлер өте жай жұмыс жасайды, ал біз жұмыс жасап жүрген принтер өте жылдам шығарады. Қазір компания бұдан да жылдам жұмыс жасайтын принтерді құрастырып жатыр. Ол минутына 18 метр шығара алады екен. Кейін бұл принтерлер құрылыс алаңдарына қойылады. Жобаны құрастырушылар өндірісте бұл жобаны қуана қабылдап жатыр дейді. Біз бұрын сонда мұны ешкім неге ойлап таппаған деп ойладық. Ол енді өзінің тұрып жатқан еліне байланысты. Біздің Данияда соңғы технологияларды өте тез қабылдап, өндіріске тез енгізеді. Ал дәл осы үйді тұрғызып болғасын, кенсе ғимарат етіп жалға беру жоспарланып қойған. Ал 2016 жылы осындай принтерде басылған үй Дубайда құрастырылып бітті. Мына гүлмен безендірілген шымылдықты кереуетті патшайымның өзіне ұялмай ұсынуға болады. Лондонда жақында салтанатты шара басталады. Ханзада Гарри мен Меган ханшайымның тойлары болмақшы. Қазір қаладағы элиталық қонақ үйлерде қызу дайындық жүріп жатыр. Неке қию рәсімі 19 мамыр күні өтеді. Осыған орай қонақ үй ханзадалық қызмет түрлерін ұсынып отыр. Лондондағы қонақ үйде сол күні келушілерді қымбат сусындармен тамақтандырады. Оны көру үшін британиялық стилде киініп келу керек. Ал таң мен таза ағылшын таңғасы, ал сыйлыққа Ұлыбритания мәдениеті мен әдебі жөніндегі кітаптар сыйға тартылады. Біз той кезінде қонақ үйдің жұмысы қызады деп күтіп отырмыз. Бұл күні келушілерге таза америкалық үрдіспен шай ұсыну жоспарда бар. Бізде құлпынай қосылған ерекше тәтті нанымыз бар, және ірімші қосылған макарон дайындаймыз. Той кезінде қонақ үйдегі нөмір бағасы 570 доллар тұратын болады. Ал бұл қонақ үй той болатын жерден алыс емес. Сәуір айы мен маусым аралығында ханзадалық қызмет түрлері ұсынылатын болады. Бұл қонақ үй ханзадалар отбасының жастары Анны мен Диді келіп түсіпті. Ханзадалар отбасының мүшелеріне басқа қызмет көрсетіледі. Жеке қызмет түрі ұсынылады. Арнайы үстел дайындалады. Қызмет көрсету құнына қонақ үйде қону, корольдің тойын тамашалауға бару, құрметті тамашалаушылар ортасынан орын алу, патшаның сарайына кіру енгізілген. Неке қию рәсімі кезінде бұларға жеңіл шай ұсынылады. Мұндай қызмет құны бір түнге 3600 доллар тұрады. Егер бұған қосымша ақша төлесе, онда патшайымның гольф клубына кіруге және тікұшақпен Лондон аспанда қыдыруға рұқсат беріледі. Он тоғыз жасар Ауғанстандық Фразын есімді бойжеткен өз кәсібін бастап кеткен. Ол 3 жыл бұрын қайырымдылық шарасы кезінде еріктілерден ара өндіруді үйренген екен. Кейін несие алып, өзіне 2 омарта сатып алып, өз кәсібін бастап кеткен. Оның қазір шағын фермасы бар. Басында біраз қиындықтар болды. Мен әйелдерге жұмыс жасауға рұқсат бермейтін ауылда тұрамын. Бірақ омарташылықпен айналысып бастағанда бұл істің қиын емес екендігін түсіндім. Адамдар жүре келе түсіністікпен қарай бастады. Фрозының басты көмекшісі оның әкесі. Біздің ауылда омарташылыққа үйрету жұмыстары жүргізген кезде менің қызым қатты қызығушылық танытты. Мен оны қолдадым. Мен қызым өзі жұмыс жасап, өзінің болашағын өзі жасасын дедім. Басында Фрозен 16 килограмм бал алыпты. Ол сол ақшаға несесін жауап тастаған. Ал қазір бұл қызының 12 омартасы бар. Былтыр бойжеткен 500 мың доллар қаржы тапқан. Ал ауғанстандықтардың жылына табатын орташа табысы 600 долларды құрайды. Омарташылық кәсібінің арқасында ол балаларын сабағын төлеп, ағасына көмектесіп отыр. Мен кәсібімді кеңейткім келеді. Алда үлкен бизнесмен болсам деп армандаймын. Ауғанстан экономикасы елдегі қақтығыстың кесірінен нашарлап кеткен, сондықтан адамдар өз кәсіптерін өздері ашып, өздері күн көруге тырысады.